Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala eşrefil enbiya'i vel mursalin nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve men tabi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Amma ba'd. Barakallahu fikum barlar. Bugün sizlerle birge ülken galim Şeyhimiz Şeyh Abdurrazzak el-Badr'dan hafizahullah makalatun ramadaniye Ramazan'a katıstı vağız nasihatlar attı. Keremet kitabını okuda jalgasıratın bolamız. Kelip toktagan jerimiz Ramazanu şehrul istiğfar, Ramazan keşirim tilew ayı degen mağızı taqırıp bolatın. Sözün bastap aytadı Qala Taala, Allah Taala Kur'an'da bulay degen: Qul ya ibadiyellezine asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmetillah, innallaha yaghfiru zunuba jami'a, innehu huvel gafurur rahim. Ey menin kullarım, ey menin öz-özlerine kuna jasauda adletsizlik kılgan, şekten şıkkan kullarım, sender Allah'tın merimden ümitlerinde üzbengdir. Ütkene Allah Tağala kunalardın barlığın keşiret. Rasında ol keşirimdi, asa merimdi. Allah Tağala Zümer Suresinin 53. ayatında bağırlar bizde Allah Tağaladan ümit üzbeyimizde және Allah Tağaladan кешірім тілеуімізді үгіттеп жатыр. Бізді соған Allah Tağala өсеттеп жатыр. Өйткені Allah Tağala күнәлардың барлығын кешіреді деп жатыр. Арасында Allah өте кешірімді, аса мейірімді. Адам қандай үлкен күнә жасаса да, қаншалықты зұлымдыққа барып қойса да, егер Allah Tağaladan шынайы кешірім тілеп тәубе ететін болса сол күнәсінен, Allah Tağala оның күнәсін кешіріп жібереді екен. Оның күнәсі қаншалықты ұлы болса да, қаншалықты үлкен болса да. Айтады шейх: "Инна хазихил ая аль-карима тубайину сиата рахматилла ва лутфаху би ибадихи". Расында бұл аят Allah Тағаланың қаншалықты мейірімі кең екендігін, сондай-ақ құлдарына Аллах Тағала қаншалықты мейірбан екендігін баяндайтын керемет аят дейді. وَفِيهَا نِدَاءٌ مِنَ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ لِلْمُسْرِفِينَ وَالْمُذْنِبِينَ الَّذِينَ ارْتَكَبُوا أَعْظَمَ الذُّنُوبِ وَأَشْنَعَهَا وَيَدْخُلُ فِي ذَلِكَ الشِّرْكُ وَالْكُفْرُ وَكَبَائِرُ الذُّنُوبِ أَنْ يَقْلَعُوا مِنْ ذُنُوبِهِمْ هَذِهِ وَيَسْتَغْفِرُوا رَبَّهُمُ الْغَفُورَ الرَّحِيمَ. Сол үшін бұл жерде Аллах Тағала мейірімді болған, аса рақымды, ерекше мейірімді болған Аллах Тағала өзінің құлдарына шақыру жасап жатыр. Өзінің құлдарына үндеу жолдап жатыр дейді. Олар қандай құлдар екен? Үлкен күнәларды жасаған құлдары болса да, егер Аллах Тағаладан кешірім тілейтін болса, Аллах Тағала олардың күнәсін кешіретіндігі жайында Аллах оларға үндеу жасап жатыр. Және бұл күнәлардың қатарына күнәлардың ең сорақысы болып есептелетін ширк, яғни Аллахқа серік қосу және күпір, Аллахқа күпір келтіру сияқты тағы да басқа күнәлардың барлығы кіреді. Ешбір күнә бұл жерде тыс қалмайды Аллахтың кешірімінен. Егер адам шынымен сол күнәдан тәубе етіп, Аллахтан кешірім тілейтін болса, Аллах оның күнәсін кешіреді. Тіпті ол ширк болса да, күпір болса да. فَإِنَّهُ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا. Өйткені аятта анық айтты, Аллах Тағала Аллах күнәлардың барлығын кешіреді. Кімге? Кешірім тілеген құлдарына. وَلَا يَتَعَاظَمُ ذَنْبًا أَبَدًا مَهْمَا كَبُرَ وَعَظُمَ طَالَمَا اسْتَغْفَرَ صَاحِبُهُ وَتَابَ. Қандай ұлы күнә болса да, қандай үлкен зұлымдық қылмыс болса да, егер сол нәрсені жасаған адам шынайы тәубе ететін болса, Аллахтан шынайы жалынып жалбарынып кешірім тілейтін болса, Аллах Тағала сөзсіз оның күнәсін кешіреді. Тіпті кейбір сәлафтар айтқан екен, Ибн Масуд радиаллаху тааля анху және Али радиаллаху тааля анху айтқандай, осы аят арджа аятин фи китабиллах, Аллах Тағаланың кітабында келген ең үміті көп күтілетін аят деген екен да. Яғни құлдары Аллах Тағаладан үміт етуге
лайықты болған, ал құлдарының үміті қаттырақ, әрі көбірек болатын аят осы аят екен дейді. Баракалфи, өткен Аллах Тағала осы аятта барлық күнәларды кешіремін деп жатыр. Кімге? Сол күнәға батып, кейін сол күнәдан алыстаған, сол күнәдан тәубе еткен құлдарына. Баракалфи. Тирмизи рахимахулла, Анас ибн Маликтен радиаллаху анху, Аллах елшісінің саллаллаху алейхи ва саллям мына бір хадисін жеткізеді. Аллах елшісі саллаллаху алейхи ва саллям ол хадисті айтады, қала Аллаху табарака ва тааля, Аллах тағала былай деп айтты дейді. Яғни бұл құдсы хадис. Я бна адам, ей адам баласы, иннака ма дауттани ва раджаутани, ғафарту лака аля ма кана фийка ва ла убали. Ey adam balası, sen mağan duğa kılsan, menen ümit etsen, men senin künalarının barlığın keşiremin, jäne ol künanın kanday ülken ekenine män bermeymin, deydi, qaramaymın, deydi. Ebne adam, ey adam balası, deydi, lau balagat zunubuka, ananas sama, thumma istagfartani, ghafartu laka wa la ubali. Ey adam balası, senin künaların aspanga, kökke jetse de, yani aspandağı bulutlarga deyin jetse de, yani аспан толған күнәлар жасасаң да, кейін менен кешірім тілейтін болсаң, мен сенің күнәларыңды кешіріп жіберем және олардың көптігіне әрі үлкендігіне мән бермеймін, қарамаймын дейді. Ябна адама, ей адам баласы дейді. Иннака лау атайтани би курабил арди хатая, сумма лакитани ла тушрику би шайан, ла атайтука би курабиха магфира. Ey adam balası deyit, eğer sen jer beti tolğan künalarmen meni joluqtırsan, bırak sol kezde meni joluqtırgan kezde mağan serik qospağan küyde keletin bolsan, onda men sağan däl sol siyaqtı, yani jer beti tolğan keşirimmen kelemin deyit. Barakalafikum bul. Hadisti aytqanımızday İmam Tirmizi jetkizgen, bul hadistin senimdiligin İmam Albani rahimahullah rastağan. Бұл жерде бауырлар тавхидтің артықшылығы айтылып жатыр да. Тавхид ол ұлы нәрсе. Тавхид дегеніміз яғни Аллах Тағалаға ғана құлшылық ету. Аллахтан басқа ешбір нәрсеге және ешкімге табынбау, сыйынбау. Міне тавхидтің артықшылығы күнәлардың барлығының кешірілуіне қияметте себеп болады екен. Аллах Тағала айтып жатыр, сен маған серік қоспасаң, бірақ қанша күнә жасаған күйде мені жолықтырып қалатын болсаң, мен саған сондай жер беті толған кешіріммен келемін деді. Шарт не? Аллахқа серік қоспау керек. Яғни таухидтің ұлықтығы, таухидтің маңыздылығы, артықшылығы көрініп жатыр осы жерде. Кімде кім Аллахқа серік қосып өтетін болса, мейлі ол басқа күнәларды жасамай ақ қойсын, мейлі ол өмір бойы қайырымдылықпен айналыссын, мейлі ол өмір бойы жақсылық жасаумен өмірін өткізсін, бірақ Аллахқа серік қосып өтетін болса, онда ол адамның басқа күнәлардан бас тартып жүріп, қаншама жақсы амалдарды, игі істерді жасау оған ешбір пайда бермейді. Өйткені ширктің өзі оны тозақта мәңгілікке қалдыруға жеткілікті күнә екен. Аллах сақтасын. Өйткені Аллах Тағала ширк жайында не деді? Инна Аллаха ла яғфиру ай юшрака би ва яғфиру ма дуна залика лиман яша. Құранда бір емес екі аятта айтып жатыр. Екеуі де Ниса сүресіндегі аятта келеді. Біреуі Ниса сүресінің қателеспесем 48-ші аяты, екіншісі болса 116-ші аяттар. Екеуінде де Аллах Тағала не деді? Инна Аллаха ла яғфиру ай юшрака би. Расында Аллах өзіне серік қосқан құлын еш уақытта кешірмейді. Ва яғфиру ма дуна залика лиман яша. Ал ширктен басқа күнәні қалаған құлына кешіреді дейді. Яғни бір адам серік қосып өткен жоқ. Ол мүмкін арақ ішу, мүмкін зина жасау, мүмкін тағы да басқа күнәлар жасау мүмкін, Аллах сақтасын. Ол мүмкін Аллах кешіру оны, егер серік қоспай өтетін болса. Бірақ мүмкін екен деп алданып қалуға болмайды. Бірақ сіз өйткені сіз білмейсіз, Аллах сізді сол күнәңіз үшін кешіре ме, кешірмейді ме. Сол күнәңіз үшін Аллах Тағала мүмкін тозақта сізді жазалап қоятын шығар. Сіз сол күнәларыңыздан тазарғанға дейін. Сіз білмейсіз, сіз Аллахтан уәде алған жоқсыз. Сондықтан ол аяттыққа сүйеніп қалуға да болмайды. Күнәларды жасай беремін деп. Және үмітті үзіп қоюға да болмайды. Аллах Тағала мен болды зина жасап қойдым, арақ ішіп қойдым, болды мені кешірмейді екен деп үміт үзіп қоюға да болмайды. Өйткені Аллах күнәлардың барлығын кешіремін деп жатыр. Ширкті де кешіреді, ғалымдар айтады. Ширкті де кешіреді осы аятта айтылған. Егер ширктен тәубе етіп өткен болса. Ал тәубе етпей өтіп кеткен болса, онда ширкті Аллах кешірмейді еш уақытта. Және ширкті жасап өткен адамға Аллах Тағала жәннатты харам етеді.
Kur'an'da Maide Suresi'nin 72. ayetinde айтылғандай, "İnnehu men yüşrik billah faqad harramallahu aleyhil cennete ve ma'vahun nar ve ma liz-zalimina min ansar." Расында кім Аллахқа серік қосқан болса, Аллах Тағала оған жәннатты харам етеді. Әр оның баратын орны тозақ болады деді. Неткен жаман орын және залымдар үшін ешбір жәрдемші таппайсың деді. Иә, шіріктің осы соңғы жағдайы адамды тозақта қалдыратын күнә екен. Өйткені Аллах Тағала Құранда анық айтып жатыр жәннатты харам еткендігін. Және кәпірлер, Аллахқа серік қосқан мүшіктер тозақта холидина фиха абада мәңгі бақи қалады. Баракалафикум. Сондықтан кейбір адамдардың, мен біреудің ала жібін аттап жүрген жоқпын, мен арақ ішіп жүрген жоқпын, темекі шекпеймін, менің жүрісім түзу, тағы да басқа деп жүріп, сонымен қатар кесене аралайды, тағы да басқа қылады, өліктерден сұрайды, аруақтарға жалынып жалбарынады, Алла қолдасын, аруақ оңдасын деген сияқты шереке күпірей сөздерді айтады. Бұның барлығы оның сол жаңағыдай жамандықтарын сақтанып жүргендігіне ешбір пайда бермейді, егер осы сөздерді айтып жүрген болса, осы нәрселерді істеп жүрген болса. Осы нәрселерді істеп жүру оның адам өлтіргеннен де, зина жасағаннан да, арақ ішкеннен де ауыр күнә болып табылады. Алла сақтасын. Сондықтан кесенеге бару, немесе кесенеге баруды жарнамалап жүрген адамдарға ескертіп айтамыз. Сендер жер бетіндегі үлкен күнәнің таралуына себепші болып қалмаңдар. Қияметте сол үшін сұраласыңдар. Әсіресе жаңағыдай қазіргі таңда блогерлер неше түрлі жаңағыдай артында мыңдаған, миллиондаған ерушілері бар адамдар сол кесенелерді немесе тағы да басқа жерлерді барып жарнамалап адамдарды ширкке, қабірге табынушылыққа шақырып жатқанын көреміз. Сондықтан оларға ерекше түрде, қатаң түрде ескертеміз. Ертең ол нәрсенің сұрауы қатты болады Аллахтың алдында. Өйткені кімде кім біреуді адасушылыққа итермелесе, адасушылыққа себеп болса біреудің, онда сол адасушылыққа түскен адамдардың барлығының күнәсін көтереді ертең қияметте. Өзінің күнәсі бар және сол адасушылыққа сол себеп түскен адамдардың барлығының күнәсін көтереді. Ол адамдардан өздерінің күнәлері еш кемімейді. Баракалафикум. Хадисте айтылған бұл. Пайғамбар саса айтады: "Мен даа иля далала", кімде кім бір адасушылыққа шақырса деді. "Фалаху визруха ва визру мен амила биха". Ол сол адасушылыққа шақырғанның күнәсін және сол адасушылыққа ергендердің күнәсін арқалайды деді. "Гайра аннаху ла янқусу мин аузарихим шейа". Бірақ олардың күнәларынан ешбір күнә кемімейді деді. Сондықтан естеріңізге осы нәрсені алып жүрсеңіздер және сондай жасап жүрген бауырларды көрсеңіздер ескертіп қойыңыздар олардың дұрыс емес деп жүргендерін. Сол нәрселерінен тәубе етіп дұрыстыққа егер келіп үлгермейтін болса, онда ақыреттегі жағдайлары мәз емес. Аллах сақтасын. Сосын айтады: "Вақад амараллаху айбадаху фил Құран біл истиғфар". Аллах Тағала Құранда көптеген аяттарда кешірім тілеуге бұйырады құлдарын. Мысалға айтсақ, Мұзаммил сүресінің 20-ші аятында айтады: "Вастағфируллах, инналлаха ғафуру рахим". Аллахтан кешірім тілеңдер, расында Аллах кешірімді, мейірімді дейді. Және Худ сүресінің 3-ші аятында Аллах Тағала айтады: "Ванистағфиру раббакум сумма тубу илей". Сендер Раббыларыңнан кешірім тілеңдер және оған тәубе етіңдер дейді. Уабайяна субханаху аннаху яғфиру лиман истағфараху фақал. Аллах Тағала өзінен кешірім тілеген құлының күнәсін кешіретіндігін баяндады дейді. Ниса сүресінің 110-ші аятында Аллах Тағала айтады: "Уама яъмалу суан ау язлим нафсаху сумма йастағфириллаха йаджидиллаха ғафуру рахима". Ал енді кімде кім жамандық жасап қойған болса, немесе өзіне әділетсіздік қылып қойған болса, яғни күнә жасаумен, сосын Аллах Тағаладан бірден кешірім сұраса, Аллах Тағаланың кешірімді әрі мейірімді табады дейді. Сондай ақ "Уамадахаллаху ибадахул мустағфирин", Аллах Тағала өзінің кешірім тілейтін құлдарын мақтады дейді. Яғни Аллахтан кешірім тілейтін құлдарын Аллах Тағала Құранда мақтаған екен. Әли Имран сүресінің 17-ші аятында айтады Аллах Тағала: "Уал мустағфирина бил асхар", және олар
асхар, яғни сәрісі уақытында, яғни таңның алдындағы уақытта, түннің үшінші бөлігінің соңғы кезеңдерінде тұрып намаз оқып, сосын Раббыларынан кешірім тілейтіндер дейді, сондай сәрісінің уақытында. Сосын сәрісінде береке бар деп баймырсасын. Ол уақытта да береке бар, және сол сәрісінде ішілетін тағамда да береке беріп қойған Аллах Тағала. Сосын баймырсасам не деді? Сәрісінің ішінде расында сәрісінде береке бар деді. Басқа бір аятта Аллах Тағала айтады, Зариат сүресінің 17-ші аятында: وَكَانُوا قَلِيلًا مِنَ اللَّيْلِ مَا يَهْجَعُونَ وَبِالْأَسْحَارِ هُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Өзің сүйікті мүмін құлдарын сипаттап айтып жатыр Аллах Тағала жәннатқа кіретін. Олар түнде аз ұйықтайды, және сәресі уақытында Раббыларынан кешірім тілейді дейді. Міне, Аллах Тағала мақтаған, мадақтаған құлдарын, өзінен кешірім тілейтін, жалынып жалбарынып тәубе ететін құлдарын Аллах Тағала мақтаған Құранда. Сондай-ақ айтады: уакана мин хадихи саллаллаху алейхи салам касратул истигфар. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның жолынан көп кешірім тілеу дейді. Біз пайғамбарымыздан сол нәрсені мұрас қылып алғанбыз. Пайғамбарым әр жүріс тұрысында, әр бір отырысында Аллах Тағаладан кешірім тілейтін болған екен. Қала саллаллаху алейхи салам пайғамбарым айтты: инни ла астагфируллаха фил яуми 100 марра. Мен бір күнде кемінде 100 рет кешірім тілеймін деді. Бұл Муслимде жеткен хадис. Басқа бір хадисте акфара мин 70 марра, 70-тен де көп рет кешірім тілеймін деді. Баракаллаху фикум. Тіпті сахабалар айтады, қателеспесем, Омардан жеткен хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның бір мәжілісте отырған кезінде 100-ден аса Аллаһтан кешірім тілегенін санап шыққанда. Бір мәжілісте бір уағыз айтып отырып, бір жаңағыдай сахабаларға насихат айтып отырып, сол отырысының өзінде астағфирулла деп Аллах Тағаладан 100-ден аса кешірім тілеп үлгерген екен пайғамбарымыз. Күнәсі, барлық күнәсі кешірілген, бұрынғы және алдыңғы өткен күнәлерінің барлығы, алда келетін бұрынғы өткен күнәлерінің барлығы кешірілген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам солай Аллаһтан кешірім тілеп жүретін болған. Ал бізге не жоқ? Ал бізге не болды, бауырлар? Кешірім тілеместей. Біздің күнәларымыз кешіріледі деп бізге ешкім кепіл берген жоқ. Біз жәннатқа кіреміз деп Аллаһтан уәде алған жоқпыз. Енді неге сүйеніп жүрміз? Неге осыншама салғырттыққа түсіп кеткенбіз? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам күніне 100 рет кешірім тілейтін болған кемінде. Ал біздің жүрісіміз, Аллаһ сақтасын, жәннаттан бір путевка дейді ғой, яғни бір жолдама алып қойған адамның жүрісі сияқты да, Аллах сақтасын. Олай болмайды, бауырлар, ұят нәрсе. Бұл жаңағыдай 70-тен аса кешірім тілейтін едім деген хадисі пайғамбарымыздың Бухариде жеткен хадис. Сосын айтады: ва инна шахра рамадан лаху мазиду хусусиятин фи магфирати дзунуб ва махви сайиат. Расында Рамазан айында күнәлардың кешірілуі және жамандықтардың кетірілуі мәселесінде басқа айлардан қарағанда ерекшелік бар деді. Фассаиду ман адрака рамадан ва қада айямаху ва лаялиху фи таатиллах ва ма йурдих. Сондықтан ең бақытты адам Рамазанға жетіп, оның күндері мен түндерін Аллах Тағалаға бағынудың және Аллах Тағаланы разы қылудың үстінде өткізген адам деді. Фастахаққа бидаликал магфирата ва ридван мин ал маликид дайян. Сол үшін, сол себепті, яғни құлшылықпен Аллах Тағаланың разылық қылуымен өткізген себепті Аллах Тағаланың кешіріміне, разылығына ие болуға лайықты болады дейді ол адам. Уашшақиюл махрум, ал ең бақытсыз адам дейді, махрум адам дейді кім екен? Зәкәлләзи дәхәлә алейхи хәзә шәһрул азим вәләм яъмәл салихан йурқих يرقيه أو ولم يتوب من ذنوبه التي تهلكه وتخزيه وأضاع شهره بأيامه ولياليه فيما يغضب ربه ويرديه ولم يتوجه إلى ربه طالبا غفران ذنوبه ومساويه حتى خرج شهر الغفران وهو باق على سدوده وتجنيه. هاي تبرادر كريمت ويخسترين كيلتريدا. Ең бақытсыз махрум адам дейді, осы айға кіріп, оның дәрежесін көтеретіндей салихалы амалдарды жасай алмаған адам дейді. Немесе күнәларынан тәубе етіп үлгермеген адам дейді.
onu құрдымға кетеретін, оны бақытсыз етіп қоятын, оны қор қылып қоятын күнәларынан тәубе етіп үлгермеген адам дейді. Немесе өзінің осы берекелі болған айының күндері мен түндерін Аллахты разылық қылудың үстінде емес, керісінше Аллах тағаланы ашуландыратын істердің үстінде өткізген адам. Немесе Аллах тағаладан кешірім тілеп үлгермеген адам, өзінің жаман істерінен алыстап үлгермеген адам дейді. Сөйтіп ол адам қалай болады екен? Осы ай аяқталғанға дейін сол өзінің шектен шығуында өзінің жаңағыдай күнәларында жалғасты болған адам. Міне осылайша ол адам ең бақытсыз әрі махрұм адамға айналады екен. Кімде-кімде осы сипаттар жиналып қалатын болса, Аллах сақтасын, Аллахтан кешірім тілемейтін болса, салихалы амалдарды істемейтін болса, Аллахтың разылығына жетудің орнына Аллахтың ашуын келтіретін, Аллахтың ызасын тудыратын, Аллахтың қаһарын түсіретін нәрселерді істеп жүрген болса, осы ай аяқталған дейін сол нәрсенің үстінде жалғасып жүретін болса, ол ең бақытсыз махрұм адамға айналады екен. Абу Хурайрадан жеткен хадисте Аллах елі саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: "Атани Джибрил алейхи салам фақал". Бір күні маған Джибрил келіп айтты дейді: "Я Мухаммад, ей Мухаммед" деп. "Мен адрака ахада валидайхи фамата фадахала ан-нар фабадаху Аллах, кул амин факулту амин". Ей Мухаммед деді. Екі анасының, ата анасының бірін, яғни әкесін немесе анасын немесе екеуінде кәрілік шағында кездесіп, кәрілік шағында олардың көздерін көріп, бірақ сол екеуінің бірі немесе екеуі де өмірден өтіп кетіп, солар себепті жәннатқа кірудің орнына тозаққа, яғни оларға құрмет сіздік көрсеткен себепті тозаққа кіріп кеткен адамды Аллах алыстатсын дейді. Әмин деп айт дейді, әмин дейді. Аллах мерімнен алыстатсын сондай адам дейді. Жебрейіл айтады, пайғамбарымыз салсамға сен әмин деп айт дейді. Аллахым қабыл ет деп айт дейді. Сонда пайғамбарым Аллахым қабыл ет болдыған дейді. Қала я Мухаммад дейді. Сосын айтады екінші дұға. Қараңыздар, екінші дұға кетіп жатыр. Кімге? Осы Рамазанды тиімді пайдаланбаған адамға қатысты да. Айтады, ей Мухаммед дейді, «Мен адрака шахр Рамадан, фамата фалам юхфар лаху фа удхилан нар фа абадаху Аллах, кул амин фа култу амин». Ей Мухаммед дейді, кімде кім осы Рамазан айына жетіп, кейін Рамазан айы аяқталғанға дейін күнәсі кешірілместен, сол себепті тозаққа кіретін болса, яғни күнәсі кешірілмеген себепті тозаққа кіретін болса, Аллах тағала ол адамды мерімінен алыстатсын, әмин деп айт дейді, пайғамбарым әмин дейді. Сосын үшінші адамды айтады, қала уаман зукир туайндаху фалам юсалли алейка фамата фадахала ан-нар фабадаху Аллах кул амин факулту амин. Сенің есімің аталған кезде саған салауат айтпаған адам, егер сол себепті тозаққа кіретін болса, Аллах тағала оны мерімінен алыстатсын, әмин деп айт дейді, пайғамбарым әмин деп айтады. Бұл хадисті Табарани өзінің Муджам аль-Кабирінде жеткізген. Бұл хадистің сенімділігін имам Аль-Бани рахимахулла растаған. Көрдіңіздер ме? Джибрил алейхиссалату уассалам әмин деп жатыр. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям әмин деп жатыр. Яғни періштелердің ең абзалы және адамдардың ең абзалы әмин деген дұғаға ол сөзсіз жауап беріледі да. Ал сол олардың қарсы дұғасына ұшыраған адамдардың қатарына кім кіреді екен? Рамазанға жете тұра күнәсі кешірілместен Рамазан аяқталып кеткенге дейін өзінің сол күнәсінде жүрген адам кіреді екен. Аллах сақтасын. Екінші хадисте пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям, бұл да Абу Хурайрадан жеткен хадис, былай деп айтады. Рағима анфу раджулин зукирту индаху фалам юсалли алейя. Мен еске алынған кезде, яғни мен зікір етілген кезде маған салауат айтпаған адам мұрнымен жер сүссін дейді. Яғни мұрнымен топырақ сүссін, қор болсын деген мағынада. Қор болсын дейді. Сондай-ақ айтады: "Уарагима анфу раджулин дахала алейхи рамадан фуман салаха қабла ан юхфар лаху". Сондай-ақ Рамазан кіріп, Рамазан айы аяқталғанға дейін оның күнәсі кешірілмей қалған адам қор болсын дейді. Бәлесем, екінші адамда тағы да осы Рамазанға жеткен адам Рамазанды тиімді пайдалана алмай қалғаны себепті пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям оны
құр болсын деп оған қарсы дұға қылып отыр. Үшінші адам айтады: "Уарагыма ан фуруджулин адрака индаху абаваху аль-кибар фалам юдхилаху аль-джанна." Үшінші адам бұл әке шешесін қартайған шағында олардың көздерін көріп, олардың тірі көздерін көріп, бірақ ол екеуі өмірден өткенге дейін ол екеуі себепті жәннатқа кіре алмай қалған адам қор болсын деп пәміз жасам. Бұл Тирмизиде жеткен хадис, бұл хадисті имам Аль-Бани рахимахуллах сахих деген. Қарасаңыздар, екі хадисте де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям үш түрлі адамға қарсы дұға жасады. Үш түрлі адамды бақытсыз болсын, қор болсын деп жатыр. Біріншісі кім екен? Әке шешесін құрметтемеген адам. Әке шешесіне тілазарлық қылған адам. Әке шешесіне қарсы сөздер, дөрекі сөздер айтқан адам. Зекіген. Оларға құрметсіздік көрсетіп, олардың көз жасына қалған адам. Міне сол адам бақытсыз болсын, қор болсын. Аллах Тағаланың мерімінен алыстасын деп оған қарсы дұға тіленді. Екінші адам Рамазан айына кіріп, күнәсі кешірілмей қалған адам Рамазан аяқталғанға дейін. Ол адам да қор болсын, бақытсыз болсын, Аллахтың мерімінен алыстасын деп жатыр. Үшінші адам пайғамбарымызға зікір етілген кезде пайғамбарымызға саллаллаху алейхи ва саллям салауат айтпаған адам. Міне осы үш сипатты пайғамбарымыз екі хадисте айтты. Біріншісінде Джибрил келіп дұға қылды, пайғамбарымызға амин деп айтқызды. Екіншісінде пайғамбарымыз өзі айтты осы дәл үш сипаттағы адамды. Бұл ойланатын нәрсе бауырлар. Рамазан аяқталғанға дейін күнә кешірілмей қалу бұл бақытсыздықтың, қорлықтың, сорақы өмірдің белгісі. Және қияметте Аллаһтың мерімінен алыстаудың бір нышаны болып табылады. Аллаһ сақтасын. Сосын айтады: "Уал харийю биль абдил мумин ан йагнама хайрати хаза ашшахр ва баракатихи ва ан юлазима алистигфар ва йукзира минху лиягнама аваидаху аль-мубарак ва фаваидаху аль-джалила ва хия касиратун ла тухса фи дунья вал ахира." Сондықтан дейді, біздің арамызда мүмін пенде осы айдың жақсылықтарын, берекесін тиімді пайдаланып қалуы керек дейді. Әрі осы айда кешірім тілеуді көбейту қажет. Өйткені кешірім тілеудің пайдалары, жемістері өте көп дейді. Ол пайдалар мен жемістер осы дүниеде де, ақыретте де кездеседі, келеді дейді адам баласына. Енді сол пайдаларды айта кететін болсақ дейді, дүниелік пайдаларына қатысты Аллах Тағала былай дейді. Нұх сүресінің 10-12 аяттарында. Нұх өзінің қауымына айтады: "Факулту стагфиру раббакум иннаху кана ғаффара." Мен оларға айттым дейді. Раббыларыңнан кешірім тілеңдер, расында ол күнәларды өте көп кешіруші. "Юрсилис самаа алейкум мидрара." Егер күнәларды кешіретін болсаң, егер күнәларың үшін кешірім тілейтін болсаңдар, ол сендерге аспаннан жаңбыр жаудырады. "Ва юмдидукум би амвалин ва банина ва яджал лакум джаннатин ва яджал лакум анхара." Сондай-ақ сол себепті сендерге бала-шағалар, мал-мүліктер, бақшалар және өзендер беріп қояды деді. Көрсетер ме? Сендерді сол кешірім тілегендерің үшін Аллах Тағала бірнеше сыйлармен, бірнеше тартулармен нығметке бөлейін деп отыр. Егер сендер кешірім тілесеңдер, бірінші не істейді екен? Бала шағаларыңды, мал мүліктеріңді арттырады. Сендерге бақшалар мен өзендер беріп қояды. Сосын айтады, бір асарда Хасан аль-Басриден келеді екен, айтады: "Анна раджулан шака илейхил джадба фақала истагфириллах." Бір кісі келіп Хасан аль-Басриге құрғақтық, жоқтық жайында шикаят қылып келеді. Сонда ол кісі айтады: "Аллаһтан кешірім тіле" дейді. "Ва шака илейхи ахар аль-фақра." Келесі біреу келеді де кедейлікті шикаят қылады. Сонда ол оғанда "Истагфириллах, Аллахтан кешірім тіле" дейді. "Ва шака илейхи ахару джафафа бустанихи." Үшінші біреу келеді де
бақшасының құрғап бара жатқанын, жемісіз болып жатқанын шикаят қылады. Фақала истағфириллә, сол кезде оғанда Аллахтан кешірім тіле деп насихат қылады. Вашака илейхи ахар адамал валад, фақала истағфириллә. Төртінші біреу келеді де, баласы жоқтығын шикаят қылады. Ұрпақсыз, перзентсіз екендігін шикаят қылады. Сонда оғанда Аллах Тағаладан кешірім тіле деп өсиет қылған екен. Сөйтіп, сумма тала алейхим қаулаллахи тааля ан нухин алейхи салам, сосын осы жоғарыда өткен аяттарды оқиды. Нух сүресінің 10-12 аяттарын оқиды. Әй, яғни айтады: "Иза тубтум илаллах вастағфартумуху атаътумуху катсара ризқа алейкум ва асқаукум мин баракатис сама ва анбаталакум мин баракатил ард ва анбаталакум аз-зар'а ва адарра лакум ад-дар'а ва амаддакум би амвалин ва банин ай аътаукум ал-амвал вал-аулад ва джаъала лакум джаннат фиха анва'у ас-симар ва халлалаха бил-анхари аль-джария байнаха". Айтады, яғни дейді, егер сендер Аллах Тағаладан кешірім тілеп, оған тәубе ететін болсаңдар, оған мойын ұсынатын болсаңдар, сонда Аллах Тағала сендерге ризықты көбейтіп қояды. Және аспаннан береке жаудырып қояды, аспаннан береке беріп қояды. Яғни береке деген нәрсе бар да, бауырлар. Ол қашан келеді екен? Аллах Тағалаға мойын ұсынған кезде келеді екен. Сосын Аллах Тағала Құранда не дейді? "Валау анна ахлал қура аману ваттақау, ла фатахна алейхим баракатин минас самаи валь-ард". Егер қала тұрғындары дейді, Аллах Тағаладан қорқып, тақуалық қылса еді. "Валау анна ахлал қура аману", яғни иман келтірсе, "ваттақау", сосын тақуалық етсе, "ла фатахна алейхим баракатин минас самаи валь-ард", біз оларға аспандар мен жердің берекелерін ашып қоятын едік дейді. Аспандар мен жердің береке есіктерін айқара ашып қоятын едік дейді. Бірақ та олар олай істеген жоқ. "Валакин каззабу", алайда олар иман келтірудің, тақвалық етудің орнына Аллахты және оның елшілерін өтірікке шығарды. Сол үшін Аллах Тағала олардың сол істері үшін оларды жазалады, оларға өзінің азабын жіберді. Көрдіңіздер ме? Береке деген нәрсе бар екен да, сол құлшылықтың, Аллаққа мойынсынудың артынан келеді ол нәрсе. Дәл сол сияқты сендерге жердің берекесінен өнімдер беріп қояды, егістіктеріңді жайлатып қояды және малдарыңның желіндерін сүтке толтырып қояды. Ал сендерді бала шағаларымен толықтырып қояды. Яғни сендерге мал мүліктер және бала шағалар береді деп жатыр. Сонда және сендерге өсімдіктері, өнімдері мол болған бақшалар мен баулар беріп қояды. Және оларды араларында өзендер ағып жататын өзендермен толықтырып қояды деді. Міне, бұл Ибн Кәсірдің рахимаһуллах тәфсірінде келтірілген сөздер. Сосын айтады: "Фахазихи самарат аль-мазкура хуна хия мимма янаруху аль-абду фи дуньяху джазаа истигфарихи мин аль-хайрати аль-амима валь-атая аль-калима вас-симар аль-мутанауа". Мені осы айтылған пайдалар, осы айтылған жақсылықтар, нығметтер бұл кешірім тілеген үшін осы дүниеде құлға берілетін кейбір жақсылықтар мен нығметтердің түрлері ғана дейді. Әйтпесе ол жақсылықтар мен нығметтер өте көп, кешірімнің артынан келетін. "Уамма ма яналуху аль-мустагфируна яумал қияма мин ас-сауабил джазил ва ажрил азим ва ар-рахмати ва ал-магфирати ва ал-итқи мин ан-нар ва ас-саламати мин ал-азаб фа амрун ла юхсихи илля Аллаху тааля". Ал қияметте кешірім тілейтіндер қол жеткізетін ұлы сауаптар мен мол сый-сияпаттарға, кешірімге, мейірімге, тозақтан құтылып сәлеметтікте болуға қатысты айтатын болсақ, онда ол жақсылықтарды Аллахтан басқа ешкім санай алмайды, біте алмайды деді. Ибн Маджа рахимахулла жеткізген хадисе, бұл Абдулла ибн Бусардың хадисі. Аллах елшісі саллаллаху алейхи ва саллям былай деген екен: "Туба лиман ваджада фи сахифатихи истигфаран касира". Айтады, яғни
Кеметте өзінің амалдаптерінде көп деген кешірімдерді, яғни өте көп кешірім тілеулерді тапқан адам ол жақсылықта болады, оған жәннаттағы туба ағашы болсын деді. Яғни бұл жерде жәннат болсын, немесе жәннаттағы туба ағашы болсын деді. Яғни жәннаттағы туба ағашына қол жеткізген адам ол сөзсіз жәннатқа кіреді. Яғни ол адамға жәннат болсын деп жатып айтсам, жақсылық болсын деп жатыр. Бұл хадистің иснады сахих деді. Бұл хадистің иснады Имам Аль-Бани рахимахуллах сахих деген. Сондай-ақ Табарани рахимахуллах өзінің Аль-Аусатында, Муджам Аль-Аусатында Зубайр ибн Ауамнан жеткізген хадисте Аллах елшісі саллаллаһу алейхи ва саллям былай деген екен: Мен ахабба ан тасурраху сахифатуху фалюктир фиха мин аль-истиғфар. Етін кімде-кімді амалдаптері қуандырғанын қаласа, онда бұл өмірде кешірім тілеуді көбейтсін дейді. Баракаллаһу фикум. Бұл хадистің сенімділігін Имам Аль-Бани рахимахуллах растаған. Бірақ дейді, Аллай да айтады, лакин мимма янбағи ан юалам хуна аннал мурада бил истиғфар мақтарана бихи таркул исрар фа хуа хина идин юадду таубатан насухан таджубу ма қаблаха ва хаза хуа истиғфар аллази надаб Аллаху илейхи ва кафаа асхабаху бил мағфира. Алайда біз осы жерде бір білуіміз керек болған маңызды мәселелердің бірі ол келесі мәселе дейді. Яғни адам кешірім сұраған кезде күнәдан бас тартуды бірге алып жүру керек екен. Яғни күнәда табандылық қылмау керек. Егер кімде-кім кешірім тілеп жүріп, бірақ күнәда табандылық қылатын болса, оның кешірімі өтірік кешірімге кіріп кетеді. Егер күнәда табандылық қылуды тастаса, күнәдан бетін алыстатса, бойын таза ұстаса, онда оның кешірімі тәубеге айналады. Ол тәубе, шынайы тәубеге айналады да, өзінің алдындағы күнәлердің барлығын кешіретін болады. Міне осы кешірімнің түрін Аллах Тағала Құранда айтып, сол нәрсеге қызықтырған. Али Имран сүресінің 135-136 аяттарында Аллах Тағала айтады: "Валлазина иза фаалу фахишатан ау заламу анфусахум закаруллаха фастагфару лизунубихим ва ман йагфиру зунуба илляллах ва лам йусирру аля ма фаалу ва хум яъламун" деді. Айтады, олар сондай құлдарын сипаттап жатыр Аллах Тағала мөмін құлдарын. Егер олар бір арсыздық жасап қойса, немесе өз-өздеріне күнә жасаумен зұлымдық қылып қойған болса, яғни әділетсіздік қылып қойған болса, артынша Аллах Тағаланы еске алады дейді. Сөйтіп күнәлары үшін кешірім тілейді дейді. Күнәні Аллахтан басқа кешіруші кім бар дейді Аллах Тағала. Сондай-ақ олардың тағы бір сипаттары бар екен: وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Біле тұра өздері сол істеп жүрген күнәларына қайтпайды дейді. Яғни қайта келмейді, қайта оралмайды, сол күнәда табандылық қылмайды дейді. Яғни ұмытшақтықпен немесе жаңа тағы да басқа бір себептермен түсіп қалуы мүмкін сол қатеге немесе күнәға екінші рет, бірақ біле тұра ол нәрсені істемейді деп жатыр да. Міне соларға أُولَٰئِكَ جَزَاؤُهُمْ مَغْفِرَةٌ مِّن رَّبِّهِمْ. Міне соларға сый ретінде Раббыларынан кешірім беріледі. Ол ғана емес, ва жаннатун тәжри мин тахтиха ал-анхару халидина фиха ва ниъма ажрул амилин. Және олар мәңгі қалатын, және олар онда мәңгі қалатын, сондай-ақ астарынан өзендер ағатын жәннаттарға, яғни бақшаларға кіргізіледі дейді. Міне жасаушылардың, амал етушілердің сауаптары, сыйлары неткен керемет дейді. Баракаллаһу фикум. Енді айтады: валил мағфирати салатату асбабин азиматин ижтамаат фи хадиси анасин аль-мутақаддим. Әуелгіде алғашқыда айтқан Анастың хадисінде кешірім тілеудің үш үлкен себебі бар дейді. Анастың хадисінде кешірімнің үш үлкен себебі жиналған. Біріншісі: ал-ауал анна аль-абда иза азнаба занбан лам йарджу мағфиратаху мин ғайри раббихи ва яъламу аннаху ла йағфиру дзунуб ва яхузу биха ғайрахуху. Кешірім тілеудің үш, яғни кешірімнің үш үлкен сипаты жиналған дейді. Біріншісі, пенде білу керек екен не нәрсені: егер бір күнә жасап қойған болса, ол күнәсінің кешірілімін Аллаһтан басқа ешкімнен үміт етпеу керек. Және кешірім тілемесе, онда оның күнәсі үшін Аллаһ Тағала басқа біреуді жазаламайтындығын білу керек дейді. Яғни міндетті түрде
Сол адам сол күнә иесі өзі тәубе ету керек. Ол үшін Аллах Тағала ол адамды ғана азаптайды. Ол адамды ғана жазалауы мүмкін. Басқа біреуді емес. Уала тазиру вазирату узра ухра деді Аллах Тағала. Біреудің күнәсін біреу арқаламайды ертең. Баракаллаху фикум. Яғни күнә жасадыңыз ба? Біліңіз. Күнәңізді тек Аллах кешіреді. Және сіздің күнәңіз үшін сізден басқа біреу жазаланып қалмайды. Сіз жазаланасыз. Сондықтан сіз тәубе ету керексіз, сіз кешірім сұрау керексіз. Бухариде жеткен хадисте Пайғамбар сасам айтады: Аднаба абдун замбан фақала Аллахумма ғфирли замби. Бір пенде күнә жасап қояды да, Аллахым менің күнәмді кешір деп айтады дейді. Фақала табарака ва тааля, сонда Аллах Тағала былай деп айтты дейді: Аднаба абди замбан фаалима анна лаху раббан яғфиру замба ва яхузу биз замби сумма ада фа азнаба фақала ай рабби ихфирли замби фақала табарака ва тааля абди азнаба замбан фаалима анна лаху раббан яғфиру замба ва яхузу биз замби сумма ада фа азнаб. Айтады дейді: менің қолым күнә жасап қойды, сосын ол оны кешіретін Раббасы бар екенін білді дейді. Және сол күнә үшін жазалайтын Тәңірі Құдайы бар екенін білді. Сосын кешірім тіледі де қайтадан күнәға барып қойды дейді. Сөйтіп Раббым менің күнәмді кешір деп айтты дейді. Аллах Тағала айтады: менің құлым күнә жасап қойды. Сол күнә жасағаннан кейін оның күнәсін кешіретін Раббасы бар екенін білді. Және сол күнә үшін жазалайтын Құдайы Тәңірі бар екенін білді. Сосын қайтадан күнәға барып қойды дейді. Фақала ай робби ихфирли замби, сосын тағы да кешірім тіле тарабым күнәмді кешірші деп. Фақала табарака ва тааля, Аллах Тағала сонда тағы да айтады: азнаба абди замбан фаалима анна лаху раббан яғфиру замба ва яхузу биз замби яъмал ма шиъта қад ғафарту лак. Сосын та Аллах Тағала айтады: менің қолым күнә жасап қойды да, оның күнәсін кешіретін Раббысы бар екенін білді, сөйтіп ол күнә үшін жазалайтынын түсінді, сөйтіп күнәсі үшін кешірім тіледі де қайтадан күнәсіне оралды дейді. Сонда Аллах Тағала айтады: сен қалағаныңды істе, расында мен сенің күнәларыңды кешірдім дейді. Яғни күнәсі үшін кешірім тілеп жүретін болса, Аллах Тағала оның күнәсін кешіреді екен, ол қандай күнә болса да. Бұл Бұхари Мүслімде жеткен хадис. Айтады: ескерту, тәнбих дейді, ескерту дейді, шейх айтады: "Ва хазал хадису яфтаху баба ар-раджа лил-абд аль-музниб ва лайса яфтаху баба ат-таджарру аля аль-мааси вас-сайяат валь-ияду биллах". Айтады: бұл хадис күнәһарға үміт ашу есігін ашады дейді. Күнәһарға күнәда жалғасты болу есігін емес. Көрдіңіздер ме? Яғни бір адам күнә жасап қойған болса, күнәһар, қылмыскер, онда Раббың бар сенің күнәларыңды кешіретін деген сияқты ол адамға үміт сыйлайтын хадис. Күнә жасап жүрген адамға "күнә жасай бер" деген мағынада келген хадис емес. Яғни күнә жасап қойдың ба, үмітіңді үзбе, кешірім тіле, Аллах кешіреді деген мағынада айтылғанда. Күнә жасадың ба, жасай бер, жасап жүре бер деген мағынада емес. Имам Науи рахимахулла айтады: "Ма'наху", мағынасы дейді: "Ма думта тузнибу сумма татуб ғафарту лак". Яғни сен күнә жасап, кейін тәубе етіп жүрсең, онда сенің күнәларыңды кешіремін деген мағынада айтылған хадис дейді. Екіншісі айтады, екінші себеп кешірімнің болатындығына, бір екінші себеп хадисте ал истиғфар, кешірім тілеу дейді. Валау азумати зунуб ва балагатил касрата анана сама ва балагатил касрату анана сама. Күнә қанша ұлы болса да, және күнәсінің көптігі аспанға жетсе де, бұлттарға тақалса да, тірелсе де, кешірім тілейтін болса, күнәсі үшін кешірім беріледі екен Аллах тарапынан. Вақила манта илайхил баср минха анана сама, яғни аспанға деген, яғни көз жеткен жерге дейін, егер күнәсі соншалықты көп болса да, егер кешірім тілейтін болса, оның күнәсі кешіріледі екен. Сол үшін Пайғамбар сасам хадисте не деді: валлази нафсу мухаммадин биядихи,
Мухаммедтің жаны оның қолында болғанмен, яғни Аллахпен ант етемін дейді. Лау ахтатум хатта тамлаа хатаякум ма байна ас-самаи вал-ард, сумма астағфартумуллаха азза ва джал лагафара лакум. Егер сендер аспан мен жердің арасы толатындай қателіктер, яғни күнәлар жасап қойсаңдар, сосын Аллах Тағаладан кешірім тілейтін болсаңдар, Аллах Тағала сендерге ол күнәларыңды кешіреді дейді. Бұл Ахмадта келген хадис, бұл хадистің иснадын Имам Аль-Бани рахимахуллах сахих деген. Енді истихфар дегеніміз не? Вал истихфару талабул магфира. Ол кешірім тілеу дейді, кешірімді талап ету Аллах Тағаладан. Вал магфира, ал кешірім дегеніміз не? Хия уиқаяту шарри зунуб маа сатриха. Ол күнәлардың жамандығынан сақтау және жасыру деген мағынаны қамтиды. Сондықтан Аллах Тағала ғафур кешіреді және жасырады. Ал адам бір күнәні кешіруі мүмкін, немесе саған қатысты бір зұлымдықты кешіруі мүмкін, бірақ жасыра білмеуі мүмкін да. Субхана, Аль-ғафурул вадуд деп келеді Құранда да. Аллах кешірімді және жақсы көруші деп екеуі бір аятта келіп жатыр да. Яғни, сіз біреуге зұлымдық қылып қойсаңыз, ол сізге ол зұлымдығын кешіруі мүмкін. Шын көңілмен кешірмеуі мүмкін да бірақ. Я жарайды қоясаш деп кешіруі мүмкін. Өзінің ақысын талап етпеуі мүмкін. Бірақ жақсы көре алмайды да ол адам сізді екінші рет. Немесе жақсы көрсе де қиын, өте ұзақ уақыттан кейін келуі мүмкін. Оған оның сізге деген сезімі. Ал Аллах Тағала күнәні кешіреді, жасырады және жақсы көреді сол үшін субханалла. Неткен мейірімді біздің Раббымыз. Баракаллаһу фикум. Айтады сосын, وَإِذَا قُرِنَ الْإِسْتِغْفَارُ بِالتَّوْبَةِ فَيَكُونُ الْإِسْتِغْفَارُ حِينَئِذٍ عِبَارَةً عَنْ طَلَبِ الْمَغْفِرَةِ بِاللِّسَانِ وَالتَّوْبَةُ عِبَارَةً عَنِ الْإِقْرَاعِ عَنِ الذُّنُوبِ بِالْقُلُوبِ وَالْجَوَارِحِ. Егер истиғфар мен кешірім мен тәубе екеуі бір сөзде, бір сөйлемде келіп қалса, Истихфардың мағынасы тілмен кешірім тілеуді қамтиды да, яғни тілмен кешірім тілеуді қамтиды, ал тәубенің мағынасы сол күнәдан жүрекпен және денемен арылуды, денемен тазалануды, жүрекпен тазалануды неғылады екен, қамтып кетеді екен. Енді үшінші себеп айтады, ат-таухид күнәнің кешірілуіне анасының хадисінде келген үшінші себеп ол таухид, яғни Аллахты жалғыздау, құлшылықта бірлеу. وهو السبب الاعظم لين الله سبب فمن فقده فقد المغفره كم оны жоғалтатын болса ол кешірімді жоғалтты ومن جاء به فقد اتى باعظم اسباب المغفره ал кім таухидпен келген болса Аллах Тағалаға ешкімді және еш нәрсені серік қоспай баратын болса ол күнәнің кешірілуі күнәнің кешірілуіне себеп болатын ең ұлы себеппен келген болып табылады деді. Аллах Тағала Ниса сүресінің 47-ші аятында не деді? Инналлаха ла йағфиру йушрака бих ва йағфиру ма дуна залика лиман яша. Расында Аллах өзіне серік қосқанды кешірмейді, ал одан кіші күнәні қалаған құлына кешіреді деді. Баракаллаһу фикум. Сосын шейх соңында дұға қылады, айтады: "Аллаһумма ғфир лана дзунубана, Аллахым біздің күнәларымызды кешір" дейді. "Куллаха, барлығын кешір, сагираха ва кабираха" кішісінде, үлкенінде, ма алимна минха ва ма лам наалам, білетінінде, білмейтінімізде де, вақтин бис салихати амалана, және біздің амалдарымыздың соңын салихал амалмен аяқта мөрле дейді. Баракаллаһу фикум. Аллах субхана тааля шейхтің айтқан дұғаларына жауап берсін, және баршамызға осындай бақытқа ие болуды нәсіп етсін. Аллах субхана тааля жақсырақ білуші. Субханака аллаһумма бихамдик, Ашхаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илайк. Келесі сабақта иншааллах Рамадан шахру таубати вал гуфран, Рамазан тәубе мен кешірімнің айы деген маңызы осы тақырыппен байланысы бар тақырыпты өтетін боламыз. Аллаху тааля аалам. Ва саллаллаху ва саллама аля набийина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ва саллям.